Армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы. Студияда Мирамгүл Салқымбаева. Күннің басты жаңалықтармен таныс болыңыздар. Цифрландыру жүйесі жемқорлықтың алдын алады. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыстық департаменті колледж басшыларымен цифрландыру мәселесін талқылады. Қаламыздағы еңбек жәрменкесінде 50 мекеме 1500-дей жұмыс орнын ұсынды. Бұл жәрменке биыл 4-ші рет ұйымдастырылуда. Бір терезе қағидасымен жұмыс істейтін құқық қорғау қызмет орталықта мекеме мамандары кәсіби құқықтық көмекті ақысыз көрсетеді. Мекемеге жыл басынан бері 1500 адам келіп үлгерген. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыстық департаменті мамандары колледждердің басшыларымен цифрландыру мәселесін талқылады. Бүгінде Қарағанды мемлекеттік университетінде студенттерге қызмет көрсету орталығы жұмыс істейді. Колледж басшыларына осынау орталықтың жұмыс істеу үлгілері көрсетілді. Евней Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетінде студенттерге қызмет көрсету орталығы мамыр айынан бастап жұмыс істейді. Қазіргі таңда жоғарғы оқу орнында 10 мыңнан астам студент оқиды. Электронды жүйенің тиімділігі барлық қызмет сандық жүйе арқылы атқарылады. Сыбайлас жемқорлықты азайтады. Жемқорлықпен қалай күресу керек, оның алдын қалай алу керек, көптеген қызмет көрсету берді жаңағы сандық технология қалай алмастыру керек деген сияқты мәселелер төңірегінде әңгімелер өрбіді. Халыққа қызмет көрсету орталықтарына бармай-ақ, яғни сол бүкіл халыққа қызмет көрсету орталықтарында жасалатын операциялар, яғни осы жерде орындалады. Қарағандыдағы 10 университеттің жетеуінде студенттерге қызмет көрсету орталығы ашылды. Сонымен қатар қаламызда 70 колледж бар. Оның ішінде студенттер көп шоғырланған 5-еуінде осына орталық қызмет атқарады. Сандық технология арқылы жатақханаға орналасуға, оқуға құжат тапсыруға, басқа да анықтамаларды алуға болады. Бір терезе қағидасы бойынша орталықта 14 мемлекеттік университеттің 12 қызметін алады. Бүгінде сандық жүйе арқылы 12 мың анықтама алынып, университеттің 100-ден астам электронды қызметі көрсетілген. 2018 жылдың 9 ай ішінде 34 мыңнан астам қызмет көрсетілген болса, ол қызметтің 94% осы студенттерге қызмет көрсету орталықтары арқылы жүзеге асырылған болатын. Студенттерге қызмет көрсету орталықтары қазіргі таңда ашылып, өзінің қызметтерін атқаруда. Енді бұл көрсеткішті біз жоғарылату мақсатында жұмыстар атқарып жатырмыз. Осындай түсіндіру іс-шаралары және де экскурсиялық іс-шаралары өткізу арқылы жүзеге асырамыз. Шара аясында мемлекеттік қызмет және сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес департаментінің мамандары колледж директорларына электронды қызмет жайында түсіндіріп берді. Сондай-ақ студенттерге қызмет көрсету орталығының жұмысы көрсетілді. Жаңабек Нар, Аманқожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Елбасы Ұлы даланың жеті қыры мақаласында тарихи мұраларымызды дәріптеу мәселелерін насихаттап, нақты бағыттар берген. Оның негізгісі ежелгі дәуірден қазіргі заманға дейінгі кезеңді қамтитын барлық отандық және шетелдік мұрағаттар дүниесіне елеулі зерттеулер жүргізу болатын. Осыған орай Қарағанды облысының зиялы қауым өкілдері мен тарихшылары президенттің ұсынған идеяларына өз пікірлерін білдіруде. Ұлтымыздың ұлылығын дәлелдейтін деректер мен тарихи тың материалдар шаң басқан архивтер мен ұлы тұлғалардың еңбектерінде екен ақиқат. Бүгінде өткенімізді жаңғыртып, тарихымызды зерттеу негізгі мәселелердің бірі болып отыр. Осыған орай елбасы мәдени мұраға саналатын ұлттық құндылықтарымызды жаңғырту негізінде архив 2025 7 жылдық бағдарламасын іске асыруды ұсынды. Архив саласына келетін болсақ, архив 2025 деген арнайы бағдар қойылған. Бұл бағытта, яғни жалпы Қазақстан мемлекетіндегі архив саласын бір жүйелік енгізу, яғни цифрландыру, бір ортақ тектілік, яғни жүйеге енгізу. Сонымен қатар шетелде, яғни қазіргі кезеңдегі қазақ тарихына байланысты құжаттарды осы Қазақстанға жеткізу, оны жүйелеу, халыққа насихаттау жұмысы осы мақалада басты назарға алынып отыр. Мәдени мұра ұлтымыздың патриоттығы мен бірегейлігінің негізгі қайнар көзі. Жас ұрпақтың тарихтан тамыр алып, ұлттық рухтың күшімен қуаттануы жарқын болашақтың негізгі кепілі болып табылады. Фатима Қылтаева, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Қаламыздағы еңбек жәрменкесінде 50 мекеме 1500-дей жұмыс орнын ұсынды. Бұл жәрменке бейіл 4-ші рет ұйымдастырылуда. Мұнда әр түрлі сала бойынша жұмыс деушілер келген. Қарағанды өнеркәсіпті қала болғандықтан техникалық мамандықтарға сұраныстар көп түскен. Жәрменкеге қала тұрғындар келіп жұмыс қарастыруда. Оның ішінде пробация қызметінің қарауындағылар және алимент төлемегендер де құқық қорғау органдарының көмегімен жұмыс қарастыруда. Александр Шефанец бүгінде пробация қызметінің қарауында тұр. Енді өзінің мамандығына сай жұмыс іздеуде. Негізінен слесар жөндеушімін. Қазір газ энергия мекемесімен келістім. Бір жылдан астам пробацияның бақылауындамын. Ярмаркада борышкеріміз екі. Екі жұмыс қарастырып отыр, солған анықтам алды, ұсыныс алды. Ары қарай сол ұсыныспен жұмысқа қамтылады. Жәрменкеге Қараған-Жар, Қазақтелеком, Қазгидромет сияқты 50 мекеме жұмыс іздеуде. Атап айтқанда тігінші, слесар, электр шебері, темір жонушы дегендей 1500-дей бос жұмыс орны ұсынды. Сондай-ақ мемлекеттік бағдарламалар арқылы еңбеккерлерге қандай көмек алуға болатын жайында да кеңестер берілді. Программа бар ғой, жұмыспен қамту деген программа 20-20. Сол программа бойынша 1200 адам дополнительно қамтылды. Олардың бәрі мына жаңағы социальный рабочий место дейді. Сосын кейін жаңағы мына молодежный практикаға жіберілді. Сосын кейін общественную работу дейді, соған жіберілді. Сосын оқу орнына жаңа айтудым 850 адам, 890 адам биыл жаңа оқу орындарына жаңа мамандықтар алып отыр. Жыл басынан бері қалалық жұмыспен қамту бөліміне 17 мың адам өтініш берген, оның 15 мыңы жұмыспен қамтылған. Қазіргі таңда 2017-2021 жұмыспен қамту бағдарламасы бойынша жұмыстар жүргізілуде. Жаңабек Нар, Аманқожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Үмітпен кіріп, сеніммен шығады. Қарағандыда құқық қорғау қызметтер орталығы сәтті жұмыс жасауда. Жыл басынан бері 1500 адам келіп үлгерген. Бір терезе қағидасымен жұмыс істейтін бұл орталықта мекеме мамандары кәсіби құқықтық көмекті ақысыз көрсетеді. Мұнда тәжірибелі прокурорлар, адвокаттар, медиаторлар, нотариустар, мемлекеттік кіріс органдары мен әкімдік пробация қызметкерлері халықтың шағым арыздарына жауап береді. Тіпті жаңа жүйе бойынша азаматтарға психологиялық қолдау білдіретін мамандар да бар. Орталықтың негізгі міндеті шағымдарды жедел шешу, азаматтардың құқық қорғау және мемлекеттік органдарға деген сенімін арттыру, әкімшілік кедергілер мен бюрократияны жою. Негізгі орталықты мақсаты әрі қағидасы прокуратураны арнайы алаңда барлық мамандар мен азаматтарға кен ауқымда тегін құқықтық көмектер көрсету. Бұл жерде азаматтарға өзінің құқықтық салада туындаған сұрақтарын шешуді қамтамасыз етеміз. Бұл жерде тәжірибелі прокурорлар және медиаторлар, адвокаттар қызмет атқарады. Полиция қызметкерлері де жұмыс істейді. Бұл елбасының 100 нақты қадам ұлт жоспарын жүзеге асыру барысында қолға алынған бастама. Қарағанды қаласындағы құқық қорғау қызметі орталығы 3-ші қаңтарда ашылған болатын. Біздің орталық Можайского 13 ада орналасқан. Басына түскен тұрғындарды әуре сарсанға салмай жедел түрде құқықтық көмек көрсету. Орталықты ашудағы басты мақсат та осы. Әрі халықтың құқық қорғау органдарына деген сенімін ұлғайтуда 1-ші кезекке қойылған. Қазіргі енді уақытта жиі келетін мәселе ол азаматтық құқық бойынша және де отбасылық құқық бойынша. Ал қылмыстық заңнама бойынша адамдардың келуі басқа саламен салыстырғанда төмен. Бұл медиацияның дамуына үлес артып тұрғанда ол мемлекет тарапынан аса көңілдің бөлінуі және де адамдардың өз уақыттарын тиімді пайдалану мақсатында сотқа жүгінбей осы медиация арқылы өздерінің сұрақтарын шешу болып табылады. Біздің облысымызда, Қарағанды облысында бұл мәселеге көп уақыт бөлінеді, көңіл бөлінеді. Әртүрлі орталықтар ашылып жатыр, мен осындай орталықтар да бар. Құқық қорғау қызмет орталығы халыққа қызмет көрсету орталықтары қағидаты бойынша жұмыс істейді. Орталық мемлекеттің органдарын тиімділігін арттырудың маңызды құралы болып табылады. Осы күнге дейін прокурорлар 1000-нан астам азаматты қабылдаса, адвокаттар 383 адамға көмек көрсеткен, ал психологтарға 30 адам жүгінген көрінеді. Құқық қорғау қызмет орталығы жұмыс күндері 9-дан 6:30-ға дейін жұмыс істейді. Ажырқын Сейсен, Аманқожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Майқұдық елді мекенінде астрой құрылыс материалдарының сауда орталығы ашылды. Мұнда үйді әрлеуге қажеттінің барлығын табуға болады. Халық игілігіне жаратылған жаңа дүкен құрылыс материалдарының кең ауқымдылығымен тұтынушыларды таңғалдырады. Сапасы да жоғары, бағасы да көңілге қонымды. Үйіңізді талғамыңызға сай әрлегіңіз келеме, онда Майқұдық елді мекеніндегі жаңадан ашылған астрой құрылыс материалдарының сауда желісіне келгеніңіз жөн. Мұнда тұрмысқа қажетті барлық жабдықтарды кездестіруге болады. Тауарлар да көздің жауын алады. Себебі сапасы жоғары, ал бағасы қол жетімді. Сондай-ақ түс қағаздың мыңнан астам түрін таңдауға мүмкіндігіңіз де бар. Қазіргі уақытта оған жеңілдіктер жүріп жатыр. Астрой құрылыс дүкенде құрылыс тауарларының барлық түрі бар. Бельгия, Украина, Россия өндірушілерінен ұсынылған түрлі түсті фактурасы бар, әртүрлі түс қағаздар ұсынылған. Әрбір түс қағазға 10% жеңілдік қарастырылған. Біздің дүкенімізге келіп, сіз өзіңізге керек құрылыс тауарын міндетті түрде таба аласыз. Біздің дүкеніміз әрке жаңа тауарлармен толықтырылып отырады. Дүкеннен құрқол кету мүмкін емес. Қала тұрғыны Қалдыбек Базарбаев шағын қартазалаушы көлік таңдауға келген. Жаңа дүкен үйінің жанында ашылғанына өте риза. Енді отбасымен келіп, үйге қажетті заттарды алып тұрмақ. Өзіме керекті құралдарымды таптым. Ең басты бағалары қол жетінді екен. Үйдің қасынан бір жағынан ыңғайлы болды. Енді келіп тұрамыз енді осы магазинге. Құрылыс материалдарының сан алуандылығы соншалық таңдаудың өзі қиынға түсетін анық. Сондықтан тұтынушыларға кеңесшілер сауатты қызмет көрсетеді. Жаңа дүкеннің мекенжайы Майқұдық елді мекені, Көгілдір тоғандар ықшам ауданы 19-6 құрылысы. Өз баспананызды талғамыңызға сай безендіргіңіз келсе, астройдың сапалы тауарларын тұтынуға кеңес береміз. Ажырқын Сисен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Сарыарқа хоккей клубы өз айдынында өткізген екінші матчтық кездесуінде жеңіспен аяқтады. Қытайдың КРС ОРЖ командасымен ойнаған қарағандылықтар бәсекелестерін 5-1 есебімен ұтып, айқын жеңіске жетті. Қарағандылық спортшылар үшін кездесу сәтті басталды. Ойынның 4-ші минутында Максим Китсин қонақтардың қақпасын бағындырып есеп ашты. Қарсылас команда біздің қақпаға қарай бірнеше шайба бағыттап баққанымен бәрібір қорғаныс шебін бұза алмады. Тартысқа толы ойында мергендігімен көзге түскен Артур Сарваров екінші шайбаны соғып, жанкүйерлерін бір қуантты. Соғылған шайбадан соң араға бірнеше минуттар салып Артур дубль авторы атанды. Осылайша бірінші кезең 3-0 есебімен жерлестеріміздің пайдасына шешілді. Ойынның екінші кезеңінде арқа жігіттері басымдықтарын үдетіп Александр Борисович қонақтар қақпасына 4-ші шайбан соқты. Үзіліс алдында қытайлық команда намысқа тырысып, есепті 3-1-ге қысқартты. Кездесудің соңғы минуттарында Олег Ломако шешуші шайбан соғып, жерлестеріміз ойынды таза жеңіспен аяқтады. 5-1 есебімен ұтқан Сарыарқаның сенімді жеңісі плей-офф кезеңінде ойнауына мүмкіндік берді. Ең алдымен өз командамды және жанкүйерлерді жеңіспен құттықтағым келеді. Ойынға келетін болсақ, кездесу тартысты өтті. Команда мүшелері де айтқандарыма әрдайым құлақ асып, олардан талап етілген дүниелерді орындауға тырысады. Жігіттердің көңіл күйлері де керемет. Дегенмен әлі де бірнеше матчтық кездесулер бар. Бұл ойындарда да жанкүйерлерімізді қуантамыз деген ойдамын. Бұл жеңістен соң Сарыарқа хоккей клубы турнирлік кестеде 28 ұпаймен 15-ші орынға көтерілді. Қарағандылық хоккейшілердің кезекті ойыны өз айдындарында 30-ші қараша күні өтетін болады. Қарсылас команда ресейлік Химик хоккей клубы. Айдар Дәренұлы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, сау болыңыздар.